Елімізде жылжымайтын мүлік нарығы алға жылжымай тұр. Былтырдан бері су жаңа баспанаға да ескі үйлерге де сұраныс төмендеп кеткен. Риэлторлар бұған жеңілдетілген ипотекалық бағдарламалардың болмауы мен зейнетақы қорында қаражаттың жоқтығы себеп дейді. Стагнация – это когда мы не видим ярко выраженного тренда. Жылжымайтын мүлік нарығында жалпы бір жылға жуық тоқырау байқалады. Жаңа баспаналар мен бұрын салынған үйлерге сұраныс бір қалыпты. Сәуіраймен салыстырғанда елдегі мәмілелер саны 6%-ға қысқарған. Әсіресе Алматыда 10%-ға дейін пәтер алушылар саны азайды. Бұған елдің экономикалық жағдайы мен депозиттердің пайыздық мөлшерлемелері себеп деп болжаймыз. Дегенмен Астана қаласында керісінше 15%-ға дейін пәтерлерге сұраныс артыпты. Ал шаршы метрлердің құны бұрынғыдай ел бойынша аспандап тұр. Ұлттық статистика бюросының мәліметінше Қазақстанда жылжымайтын мүліктің құны өткен жылғы көрсеткіштермен салыстырғанда 2%-ға қымбаттаған. Бұл жағынан Ақтөбе көш бастап тұр. Мұнда жаңа пәтерлердің құны 10%-ға дейін өскен. Талдықорғанда да 9%-ға жуық қымбатшылық байқалады. Риэлторлар жалға берілетін пәтерлерге де сұраныс оқу жылы аяқталғандықтан әлдеқайда азайды дейді. Қазір менде риэлтор ретінде қарайтын болсам, айына 1-2 сделка жасаймын. Алдыңғы жылғымен салыстырғанда өте аз. Алдыңғы жылы в среднем менде орташама 4-5 сделкаден жасайтынмын. Жақсы ипотечный программалардың саны азайды. Егер мемлекет бізге халыққа ипотечный программалар беретін болса, сол себеп біздің рынок кішкене көтеріледі деген ойдамын.